Еңбек түбі береке. Осылай деген жапон оқушылары жазға демалыс кезінде де тыным таппайды. Мұғалімдердің берген тапсырмаларын орындайды. Оңтүстік Кореяда да осыған ұқсас жағдай. Балалардың жүктемесі жоғары. Жазға демалыс та қысқа, шамамен бір айға ғана созылады. Тақырыпты Шартарап Айдарында әріптесім Жұлдыз Атагелдиева жалғастырады. Кеш жарық, Жұлдыз. Кеш жарық. Білуімше, оңтүстік Корея оқушылары үздіктердің қатарына кіреді. Енді бұның себебі жазғы демалыстың қысқа болуымен де байланысты шығар деп ойлаймын. Енді өзім солай ма, жоқ әлде басқа бір дүниелердің қатысы бар ма? Я қайрат, кейбір сарапшылар солай дейді. Енді басқалары Финляндияны мысалға келтіреді. Ол жерде жазғы демалыс 4 апта емес, 10 аптаға созылады, бірақ соның өзінде де елдің білім беру жүйесі озықтардың қатарына кіреді. Бұл туралы бірер секундтан кейін айтамын. Мархабат. АҚШ пен Еуропада оқушылардың демалыс кезінде уақытын қызықты өткізуіне ерекше көңіл бөлінеді. Мұнда білім беру мақсатында саяхат ұйымдастырылады. Танымдық экскурсияларда қарастырылған. Балалар ұлттық саябаққа не тарихи мұражайларға барады. Сосын жазғы лагерлер бар. Көбі ақылы. Олар әдетте спорт, әскери дайындық, не шет тілін үйрету секілді нақты бір бағыттар бойынша жұмыс істейді. Бұдан бөлек ірі университеттер ұйымдастыратын академиялық лагерлер де бар. Лагерь бұл балалардың қауіпсіз ортасы. Мұнда оқушылар түрлі іс-шаралармен сайыстар ұйымдастырып, уақытын қызықты өткізеді. Олардың тағы бір артықшылығы балалар гаджеттерді пайдаланбайды. Әр жерден келген өзі қатарлас құрбы құрдастармен жақын араласып танысады. Ата-анасынан алшақта әр мезетті бағалай білуді үйренеді. Бұдан бөлек ірі университеттер ұйымдастыратын академиялық лагерлер бар. Олар 13 пен 17 жас аралығындағы жеткіншектерге арналған. Жас өспірімдер жоғары оқу орындарында дәріс тыңдайды. Семинарлар мен тәжірибелік зерттеулерге қатысады. Мұндай академиялық лагерлердің келешекте мамандық таңдауда көп көмегі тиіп жатады. Сосын Еуропа мен Америкада демалыс кезінде жұмыс істейтін жас өспірімдер аз емес. Олар балаларды қарайды, қарттарға жәрдемдеседі, саябақтардағы ағаштар мен гүлдерді бағып күтеді, фермаларда жеміс жидек тереді. Еуропа мен ақшта жазда балалар екі айдай тынықса, оңтүстік Кореяда ең қысқа жазғы демалыстың бірі саналады. Ол небәрі 4 аптаға ғана жалғасады. Шілденің аяғынан тамыздың ортасына дейін созылады. Бірақ билік соның арқасында оқушылары үлгерім бойынша үздіктердің қатарына кіретінін айтады. Десе де қатаң жүйеге қатысты сын айтатындар да көп. Олар таңнан кешке дейін сабақтан қолдары босамайтын балалардың шаршайтынын алға тартады. Тіпті демалыс кезінде де оқушылар мектеп бағдарламасы бойынша қосымша сабақтарға барады. Жапон балаларда аз демалады. Мұнда оқу жылы біздікінде 42-те емес, сәуірде басталады. Ол 3 семестрге бөлінген, әр семестр аяқталғанда оқушылар демалысқа шығады. Жазғы демалыс шілденің соңынан басталып, бір айға ғана жалғасады. Бірақ соның өзінде балалар сабақ оқумен болады. Өйткені көп тапсырма беріледі. Соның ішінде еркін зерттеулер деген бар. Онымен бастауыш және орта мектеп балалар айналысады. Сосын балалар сабақтан бос кезде уақытының көбін емтиханға дайындықпен өткізеді. Осылайша өскелең ұрпақ аз демалып, көп еңбектенуге үйренеді. Мамандардың айтуынша, соның нәтижесінде балалардың жауапкершілігі артып, ересек өмірге тез бейімделіп кетеді. Менде бар ақпарат осы. Қайрат, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Жұлдыз. Шартарапта ақпарат таратқан әріптесім Жұлдыз Атагелдиева болды. Жалғастырамыз.